Assalomu alaykum, kech jarıq qadirli körmen. Almat telearnasının tikeli efirinde qortındı jañalıqtar studiyada men Qasımxan Talğatulı jäne surda audarmaşı Bulbul Qalnurqızı. Äwele aŋdatpa. Bugün prezident jarlığımen Almat qalasının äkim bolıp Erbolat Досаев tağayındaldı. Almatıdağı qaŋtar oqiğası kezinde zardap şekken 17 kasipkerge jalpı quny 33 milyon teŋge ötemakı tölendi. Almatıda 14 jasqa deyinge balalar arasında koronavirusu juqtıru dengeye 5.4% arttı. Xabarımızda bastaymız. Burunğu Ulttık Bank törəğası Erbolat Досаев el prezidentin jarlığına sәйкес Almatı qalasının әкімі болып тағайындалды. Бүгін prezident әкімшілігінің başısı Ерлан Қошанов мегаполиске арнайы келіп, Алматы жұртына жаңа әкімді таныстырды. Сондай-ақ қалалық мәслихат депутаттары кезектен тыс сессияда Ерболат Асқарбекұлының қызметін бір ауыздан қолдап, оған сәттілік тіледі. Қалалық актив отырысына қатысып келген әріптесім Ұлағат Арғын жалғастырады. Erbolat Досаев Алматы қаласының тумасы. 2019 жылдан бері президент жарлығымен Ұлттық банк төрағасы қызметінде болды. 1998 жылы премьер-министрдің кеңесшісі болып жұмысын бастаған ол бірнеше басшылық қызметтерді атқарды. Атап айтсақ, 2012-2013 жылдар аралығында экономикалық даму және сауда министрі болды. Сонымен қатар денсаулық сақтау министрлігі, қаржы, табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау агенттіктерін басқарды. Бүгін жаңа қызметіне кіріскен әкім Алматыны дамыту жолында аянбай еңбек ететінін айтты. Мемлекет басшысының сенімін ақтауға барша күш-жігерімді жұмсаймын. Алматыны бұрынғы қалпына келтіріп, одан әрі дамытып көркейту менің үшін ең маңызды міндет. Осындай енді сын сағатқа бәріміз жұдырықтай жұмылып бірге жұмыс істейтінімізге сенім келеді. Бүгіндері енді біз Алматы тұрғындарымен бірге екенімізді көрсете білуіміз керек деп ойлаймын. Ал 2,5 жыл уақыт Алматы қаласын басқарған Бақытжан Сағынтаев президент жарлығымен басқа жұмысқа ауысуына байланысты бүгін қызметінен босатылды. Мемлекет басшысы таяуда берген өзінің сұхбатында Бақытжан Абдырұлының өз міндетінің тиянақты атқарғанын айтып өз бағасын берді. Оны баршаңыздар естідіңіздер. Енді осы Бақытжан Абдырұлына жасаған жұмыстары үшін алғыс айтып, келешекте сәттілік тілейік. Алматы ел экономикасының басты қозғаушы күші. Өнеркәсіп, байланыс, құрылыс, тұрғын үй сынды әлеуметтік басым бағыттар қарқынды дамыған мекен. Қоғам белсенділері мен мәслихат депутаттары осысында ауқымды жұмыстарды тоқтатпау басты міндет екенін айтты. Город большой. Алматы ірі мегаполис. Күн санап аумағы мен халық саны өсіп келе жатыр. Қазір мегаполисте 2 миллион 200 мың адам бар. Сәйкесінше қордаланған мәселе де аз емес. Бұл қаланы дамыту жолында баршамыздың бірігіп еңбек етуіміз керек екенін көрсетеді. Бизнеске көңіл бөлуіміз қажет. Шағын және орта бизнес нысандары республика бойынша осы Алматыда ең көп шоғырланған. Қазақтың бар қаймағы киелі мекен еткен, кешегі өткен ұлылардың табанының ізі қалған бүкіл киелі қалаға мен айтамын, бір жағынан оқсыге үлкен зор абырой, екіншіден үлкен жауапкершілік деп айтар едім бұл жұмысты. Бұл кісінің алдында енді осы қаңтар қырғынынан кейін көңілі пәс түскен қазіргі алматылықтардың жасампаздық жігерін қайрап, ортақ мақсатқа жұмылдыру міндеті тұр. Сондықтан бұл міндет оңай міндет емес. Мәслихат депутаттарының айтуынша қаланы қалыпқа келтіру, шағын және орта бизнесті дамытуға және халықтың табысын арттыруға басты назар аударылуы тиіс. Бұл ретте қоғам белсенділері мен сала басшылары жаңа әкімге сәттілік тіледі. Ұлағат Арғын, Мұрат Тайжанов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Ал қаңтардағы оқиға кезінде әуелі жұртшылық бейбіт митингке шыққан. Оларға қарсы күш қолданылған жоқ. Келесі лекпен олардың орнына жай ғана бұзақылық істеп полиция қызметкерлеріне сес көрсетіп тас лақтырып жүрген жастар келді. Артынша үшінші толқын жалғасты. Бұлар арнаулы дайындықтан өткен кәдімгі кәсіби лаңкестер басқарған тонаушылар, кісі өлтірушілер, зорлық жасаушылар еді. Оларда материалдық құндылық қызықтырған жоқ. Лаңкестер қылмыстық істер, құқық қорғау қызметкерлерінің жеке құжаттары, әкімшілік пен стратегиялық нысандарды басып алу көздеді. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік арнаға берген сұхбатында айтты. Бұл өте мұқият ойластырылған. Шетелдік содырлар жалданған террористік операция кезінде анық деді президент. Сондай-ақ мемлекет басшысы олардың әуежайды басып алуының өзі бекер еместігін де айтты.
Орталық Азиядағы бір қаладан келген содырларды алдымен әуежай мен шекарадан өткізіп, кейін барлық іс-қимылды басқарып отырған. Елде бүлік шығарып, стратегиялық маңызды бар нысандарды қиратқан соң, олар мигранттар деген атты шамылып, елден ұшып кеткен деді президент. Очень многие боевики, в том числе их командиры. Арнайы бұзақ тұп, әскери жаттығулардан өтіп қаруланған, оларды мықты күш басқарып қаржыландырған, оқтармен қамтамасыз еткен. Командалық топ штабының Алматыдағы Қазақстан қонақ үйінің бірінші қабатында болғаны туралы анықтадық. Бұған қарабақ, олардың демеушілері болғаны және алдын ала дайындалғанын аңғаруға болады. Көзсіз әрекетке барған бұзақылар есірткі қабылдаған. Соның әсерінен қарулы күш әскерлері қарсылық танытып, оқ атқан кезде де әдетте жараланғандар сезінетін ауырсынуды сезінбеді. Бұл да арнайы жоспарда болған әрекет екенінің дәлелі. Қасым Жомарт Тоқаев өз сұхбатында президент миссиясы ең алдымен бүкіл қоғамда саяси жүйені және экономиканы өзгертудегі оң нәтижелерге қол жеткізу екенін айтты. Сол себепті де қоғамды саяси трансформациялаумен және экономикалық қайта құрумен бір уақытта айналысу керек деген пікірде. Сондай-ақ президент бұл сұхбатында ел арасындағы бірнеше алып қашпа әңгімелерге де соңғы нүктесін қойды. Соның бірі ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының сын сағатта біздің елге келген көмегі туралы. Что касается слухов о том, что мы, дескать, задолжали и так далее. Өздеріңізге белгілі ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының әскерлері Қазақстанға келіп, бізге көмек қолын созды. Ол үшін біз Ресейге қарыз болып қалдық деген қауесеттерге келетін болсам, бұл жөнінде ел президенті Владимир Путинмен ешқандай сөз болған емес. Көршелден арнайы әскерді көмекке жіберуге Кремль тарапынан мүлде алғышарт болмады. Сол себепті бұл сөз қауесет. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыдағы қаңтар оқиғасы кезінде зардап шеккен 17 кәсіпкерге жалпы құны 33 миллион теңге өтемақы төленді. Шағын және орта бизнес иелеріне шығын көлемін өтеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Бүгінге дейін InfoKazakhstan порталына еліміздің 7 өңірінен 2000 кәсіпкерден өтінім келіп түскен. Олардың басым көпшілігі Алматы қаласынан. Бұл туралы үкімет басшысының баспасөз қызмет хабарлайды. Еске салайық, тәртіпсіздік кезінде мегаполисте 1500-ға жуық бизнес объектісі зардап шеккен еді. Келген шығын көлемі 45 миллиард теңгеден асады. Қазір өңірлерде шағын және орта бизнеске келтірілген шығынды есептеу үшін арнайы комиссиялар құрылған. Елордада арнайы терең діни білім беретін ислам орталығын ашу жоспарланып отыр. Мақсаты отандық діни кадрлардың сапасын арттыру. Бұл шаруаны дін қызметкерлері қаңтар қасіретінен кейін қолға алмақ. Жеті бағыт бойынша жасалатын жұмыстардың ішінде сондай-ақ қариларға арнайы ижаза беру орталығын ашу туралы шешім қабылданған. Еске салайық, 2022 жыл ислам ынтымақ пен бірлік діні жыл деп жарияланды. Діни оңалту бағытына басымдық беріледі. Биыл кеше өкінішке орай қаңтар оқиғасында да осы кейбір діни теріс ағым өкілдерінің болғаны айтылып қалды. Өкінішке орай бізде әрине осы еліміздегі қазіргі таңда сол теріс ағымның алдын алуға қатысты жұмыстарды және теріс ағымға түскен жерлестерімізді оңалту жұмыстарына басымдық беретін боламыз. Діни басқарма осы уақытқа дейін зекет және қайырымдылық қор аясында ел үлесі пәтерге жобасымен 520 мұқтаж отбасына баспаналы болуға көмектескен. Биылда осы жобалар жалғасын таппақ. Сонымен қатар арнайы телеарнада халықты жат ағымнан сақтау мақсатында жұмыс жүргізетіндерін жеткізді. Кешегі қаңтар оқиғасы жат ағыммен күрестің ешқашан бәсеңдемеу керек екендігін де бізге түсіндірді. Сондықтан Мұнара ТВ телеарнасының бағытының бірі осы жат ағымның бет-бейнесін айшықтау, жат ағымның қоғам үшін зиянды ағым екендігін насихаттауға қатысты да бағдарламалар легі дайындалатын болады. Ал омикрон штамы адамға бірнеше сағат ішінде жұғады. Оның тағы бір ерекшелігі вирус ағзадан тез жойылады. Шамамен 7 күн ішінде. Ресей мамандары осылай дейді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы оңтүстік африкалық штамнан өлім жітімнің көп еместігін де алға тартты. Десе де босаңсуға ерте екенін ескертті. Бұл пандемия әлі аяқталған жоқ және омикронның қарқынды өсуімен бүкіл әлемде жаңа нұсқалар пайда болуы мүмкін. Ауруға шалдыққандар саны өткен аптамен салыстырғанда төмен деген. Антирейтинг басында Алматы тұр.
Елордада 1194 адам COVID жұқтырған үштікті Қарағанды облысы қорытындылады. Онда 1000-ға жуық тұрғыннан вирус анықталыпты. Елдің оңтүстігінде жағдай тұрақталып келеді. Қызылорда облысы мен Шымкент қауіпті аймақтан шығып сары аймаққа кірді. Жалғыз Түркістан облысы жасыл аймақта. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің қарулы күштеріндегі әскерлердің 52% ревакциналаудан өтті. Қазақстан әскерінің жеке құрамы қайта екпе алуда 2021 жылдың 90 айында бастаған. Бірақ елдегі жағдайға байланысты ревакциналау уақытша тоқтатылыпты. Бұл туралы бас әскери медициналық басқармасы медицина қызметінің полковнигі Әлібек Манабаев мәлімдеді. Сөзінше қазір әскерлер вакцина алуға қайта кіріскен. Қызметкерлердің басым бөлігі Казвак екпесін салдырып жатыр. Негізінен тұрғылықты мекен жайы бойынша өздері алады. Болмаса қазір ұйымдастырған жерлер бар ғой, енді сауда орталықтарда, онда жерде де алса болады. Әскери қызметшілер, мерзімді әскери қызметшілерге оларды медициналық, әскери медициналық мекемелердің мамандары шығу арқылы ревакцинация жүргізеді. Мамандардың сөзінше әскери медициналық персонал жеке құрам мен санитарлық ағарту жұмысын вакцина әсері жөнінде ұдайы түсіндіру жүргізіп отырады. Жеке құрамға ыңғайлы болу үшін көшпелі бригадалар ұйымдастырылған. Дәрігерлер әскери бөлімге келіп егу процедурасын жасайды. Военнослужащие прекрасно понимают, что екпе алу ерікті түрде жүргізіледі, бірақ әскери қызметшілер өз денсаулығы үшін ғана емес, әріптестерінің денсаулығына да бірдей жауапты екенін жақсы түсінеді. Бұл әсіресе жабық әскери ұжымдарда жұмыс істейтіндер үшін аса маңызды. Алматыда 14 жасқа дейінгі балалар арасында коронавирусты жұқтыру деңгейі 5,4% артты. Ал 20 мен 39 жас аралығындағылардың індетке шалдығуы 40%-дан 35%-ға дейін төмендеген. Жалпы шаһарда 27 қаңтардан бері жағдай біршама тұрақталды. Қазір тәулігіне дертті жұқтырудың 1900-2300 жағдайы тіркелуде. Ал қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары алматылықтардың екпе егу науқанына белсене қатысқанын айтып, соның арқасында халықтың иммундық жүйесінің артқанын мәлімдеді. Хотелось бы отметить. Алматылықтарға жауапкершілік танытқаны үшін алғыс айтқым келеді. Өткені бір апта ішінде қайта вакциналанғандардың саны 42 мың адамға, яғни 36% артты. Бұл халық арасындағы иммундық жүйені 56,8%-ға дейін арттыруға мүмкіндік берді. Осы қарқынмен жалғастырсақ, тезірек қызыл аймақтан шығып, қалыпты өмірге орала аламыз. Қымбат көрермен, ардамыздан алыстамаңыздар, хабарымыздың екінші бөлімінен көретіндеріңіз. Қазақтелеком 200 маманнан айырылып қалуы мүмкін. Кем дегенде 120 мың теңге ғана айлық аламыз деген жұмысшылардың жан айқайын естір құлақ бар ма? Көпшіліктің назын мен Мадина Оқас тыңдап қайттым. Қоршауда қалған тозығы жеткен үй, 20-шы ғасырда салынған үйде тұратын 9 жанұя неге наразы? Және олардың мәселесі қалай шешілмек? Бұл туралы мен Оразай Нұртай айтатын боламын. Алматы облысында зиратты қиратқан күдік ұсталды. Бұл іске қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Жаңалықтарымызда жалғастырамыз. Алматының Түрксіб ауданында 9 жанұя апатты деп танылған үйде өмір сүріп жатыр. Аязды күндерде терезесін қаптап, шатырдан аққан тамшасына шелек тастап әлек. Баспалдағынан бастап тозығы жеткен баспанада тұрып жатқандар арнамызға хабарласып уәжін айтты. Бұл мәселе қалай шешілмек, әріптесім Оразай Нұртайдан білсек. Дәл қазір біз Түркісіб ауданында жүрміз. Мұнда өздеріңіз көріп тұрғандай дәл осындай су жаңа 5 қабатты тұрғын үймен серуендеуге арналған алаңдар салынған. Ал дәл осы әдемі көрініске қарама-қарсы бір қоршау бар. Ал ол қоршаудың ар жағында не бар? Бірге көріп қайтсақ. Ұзыннан салынған мұнай бір дарбазаның ар жағында 1935 жылы салынған тозығы жеткен, сыртында не сұлуы, ішінде жеткілікті жылуы жоқ үй тұр. Ал ол үйде 9 жанұя өмір сүріп жатыр. Алматылық Руслан Сүлейменов дәл осы тозығы жеткен үйдің бірінші қабатында тұрады. Қытымыр қыста аяда екі бөлмені пеш жағып жылытады. Көмір отын таппаған жағдайда ауладан ағаш теріп амалдай тұруға мәжбүрмін дейді. Иногда уголь покупаем, уголь сейчас дорогой. Вот так вот живем. По несколько раз в день вот так вот приходится согревать дом. Сейчас... А отын табылмай қалса не істейсіздер сол кезде? Что-то приходится придумать, бірдеңе вариант. Көшеде? Бұл үйдегі 9 пәтердің 5-еуіне көгілдір отын жүргізілмеген. Сондықтан Руслан үйдегі жылуды сақтау үшін тәулік бойына тамақ пісіретін пешті қосып қояды. Бұдан жарыққа төлейтін қарызы да артып жығылады екен. Қысқасы, былай тартсам өгіз өледі, былай тартсам арба сынады деп налиды. Қанша жыл бойы?
ешқандай условия жоқ. Жалғыз үй қалды мынау. Қасындағы үйлер көрөтсіз. Мынау үйлер салынған Алей, Арбат, Новый парк. ПКС, Акиматқа да бардық, ешқандай вопрос шеше алмаймыз дейді. Инвестор керек дейді. Жұбан Молдағалиев көшесіндегі бұл лашыққа қарама-қарсы жаңа үйлер салынған. Мұндағы тұрғындар бізге әлгі баспаналар зәулім сарайдай көрінеді дейді. Терезесі керегесінен ажырайын деп тұрған тұрғын үйде өмір сүріп, тұрмысымыз да нашарлап кетті деп уәжін айтты. Этот дом действительно помойка сияқты болды. Вот, например, я сижу в помойке была. Я вот человек с высшим образованием. Ал жергілікті әкімдік өкілдері Түркісіб ауданында осындай апатты жағдайдағы 6-7 тұрғын үйдің барын айтады. Оның бәрін жақын арада ыңғайластыру мүмкін емес дегенді алға тартты. Ал 9 пәтерлі үйге қатысты тиісті шаралар қабылданғанын мәлімдеді. Реновация. Бұл үйді жөндеу немесе тұрғындарын басқа жерге көшіру мәселесі бойынша жекеменшік компаниялармен келісу жүргізілуде. Негізі онда тұратындармен жиналыс өткен болатын. Дәл қазір тиісті шаралар атқарылып, инвесторларды тартып жатырмыз. Алматы аумағында дәл осындай 1407 үй бар. Олардың барлығы апатты жағдайда. Ал оларға инвестор тарту оңай емес. Бұл уақыт еншісіндегі шаруа. Жаңа қоныстың орналасқан жері де қолайлы болуы тиіс. Оразай Нұртай, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Ал тапқанымыз ішкен жегенімізден артылмайды. Айлық ақысы 80 мың теңге ғана болатын Қазақтелеком жұмысшылары бүгін осылай деп бас көтерді. Естір құлақ болмаса жұмысқа шықпаймыз дегендерге жауаптылар нендей жауап қайырды. Көпшілік сан мәрте сұрағанмен шешімі болмаған мәселенің түйінін Мадина Оқас тарқатып көрді. Әйтеуір тамақ ішкенге әрең жеткіземіз. Міне жүрдік осылай, енді бәрінің шыдамы бар, шыдам таусылды. Шыдамы шегіне жеткен Қазақтелекомның техникалық қызметкерлері бүгін базынасын айтып басшыларды шақырды. Айтуларынша айлық ақы 80-120 мыңнан аспайды. Ал сыйақы қосылған күннің өзінде айырмашылық тек 5-10 мың теңге ғана. Жоғары білімі бола тұра жалақыдан таршылық көріп жүргендер түрлі себеппен сенбі жексенбіде де жұмысқа шығып жүр. Бұл ретте онсыз да қордаланған мәселеге төленбеген демалыс күнінің ақысын тағы қосыңыз. Қазақтелекомды сен приоритет деген уже кішкене былай қарағанда ұмытылып келеді. Мен інілеріме де айтсам, аға қуасын ба дейді, 80 мың теңге мен одан да таксовать етпеймін ба деген. Жастар келмейді, мұнда істеп атқанның бәрі көбінесе 70-80% 10 жылдан көп істеп атқандар. Жиналғандарда талап біреу. Олар жалақы мөлшері 100% қосылсын дейді. Ал басшылықтың айтуынша қызметі қиын жұмыста ақ тер көк терге түсетін мамандардың айлығын көтеруге байланысты жұмыс басталып кеткен. Бастысы көпшіліктің талап арызы қағаз күйінде жолдануы керек. Егер менің қолымда болатын болса, мен әрқайсысын жеке-жеке қарап оны қарастыруға мен уәде берем. Менің қолымда болмасаң кейін мен айтып отырмын, талаптарыңыздың барлығын жоғарыға жеткіземіз. Жоғарыда тем более да мен жұма күні Астанада жиналыста болдым, Нұрсұлтан қаласында жиналыста болдым, бастықтың алдында болдым. Бастық уәде беріп отыр. Бұл мәселелердің барлығын қараймыз. Оңтайлы шешім тауып берем деп уәде берді. С учетом инфляционного роста. Қазақстан республикасындағы инфляциялық өсім мен ең төменгі жалақының ұлғаюын ескере отырып, компанияның өндірістік сала қызметкерлерінің еңбек ақысын одан әрі арттыру мақсатында 2022 жылғы 1 ақпаннан бастап А8, Б6 грейдер үшін еңбек ақы төлеу схемасы қайта қаралады. Қазақтелекомның Алматы қаласы мен облыс бойынша филиалында жалпы 2300-ге тарта қызметкер жұмыс істейді. Ал 100 мың теңгеден төмен жалақы алатындар тек белгілі бір топ мүшелері ғана дейді жауаптылар. Техникалық мамандықтарға жастарды тарту мемлекет басшысының тапсырмасы. Алайда жаңадан оқу бітіріп келген жас мамандар мұндай қызметке араласпайды, себебі айлық төмен, жағдай жоқ. Ал бүгінгі мамандар егерде жағдай жөнделмесе, келесіде жұмысқа шықпаймыз деп отыр. Мадина Оқас, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Сонымен қатар Үштөбеде зиратты қиратқан күдікті ұсталды. Алматы облысы полиция департаменті күдікке психиясын бұзылуынан зардап шегетін аталған шақардың 34 жастағы тұрғыны іліккен мәлімдеді. Оның қылмысқа қатыстылығы куәгерлердің айғақтарымен және іс бойынша тағайындалған сараптаманың нәтижелерімен расталады. Айта кетейік, зиратты қорлау қылмысы 16 қаңтарда болған. 14 жерлеу орны бүлінген және олардың металл қоршаулары қиратылып, крестер сындырылған. Құлпытас жазбалары мен ескерткіш гүл шоқтары жан жаққа шашылған. Бұл жағдай бойынша мемлекет басшысы 29 қаңтарда ішкі істер министріне қылмыскерлерді ұстап, жазалауды тапсырған болатын. Күдіктінің 60 жастағы анасы қала тұрғындарынан ұлының әрекеті үшін кешірім сұрады. Қаратал ауданының полиция қызметкерлері бұл іске қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдарын жалғастырып жатыр.
Жалғастырамыз. Алматы қаласы мен облысының 6 тұрғыны жаппай тәртіпсіздікке қатысқан үшін ұсталды. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, олар полицейлер мен әскери қызметкерлерге қарсы шығу үшін темір таратқан. Полиция комитеті басқармасының бастығы Бағланбек Айтпаев қарақшыларды ұстау 19 қаңтарда басталған. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасы аясында мүмкін болмағанын айтады. Раскрыто по горячим следам. Іс шараны өткізу барысында 4000-нан аса қылмыс тіркелді. Оның ішінде 300-ден аса қылмыс қоғамдық орында және 80-і көшеде болды. Қылмыс Шығыс Қазақстан, Алматы, Қарағанды облыстарында, Алматы және Шымкент қалаларында көп жасалған. 2700-ден аса қылмыс ізін суытпай ашылды. Мәселен, Алматыда жаппай тәртіпсіздікке қатысқан Алматы мен Алматы облысының 6 тұрғыны қолға түсіп, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Достық даңғылының бойында болған жол апатынан жүргізуші оқиға орнында қайтыс болды. Chevrolet маркалы автомобиль белгісіз себеппен жол жиегіне шығып кетіп, ал ағашқа соғылған. Жүргізушіні құтқару мүмкін болмады. Қазір аталған оқиға қатысты тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал Түркістан облысы Бәйдібек ауданында қарасты Алғабас ауылында өрт салдарынан 1150 бас қой қырылып, бір адам қаза тапты. 150 тонна шөп жанып кеткен. Тілсіз жау бүгін таңға жетілер шамасында тұтанып, шаруа қожалығының екі қабатты ғимаратын түгел шарпыған. Ғимараттың астыңғы қабатында ұсақ мал, ал үстінде шөп жиылып тұрыпты. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше қожалыққа ең жақын өрт сөндіру бөлімі 40 шақырымдық жерде орналасқан екен. Сондықтан төтеншеліктер оқиға орнына 40 минутта жетіпті. Өрт 9 сағат 37 минутта оқшаланып, 10 сағат 23 минутта сөндірілді. Өрттің көлемі 781 шаршы метр. Өрттің шығу себебі анықталуда. Өрт сөндіруге Түркістан облысы төтенше жағдайлар департаментінің 15 өрт сөндірушісі мен 4 бірлік техникасы жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар министрлігі азаматтарға өрт қауіпсіздік қағидаларын сақтауға кеңес береді. Ал бақытты отбасы орталығы енді тек көпбалалы отбасы мен жалғыз басты аналарға ғана емес, өзгелерге де көмек көрсетпек. Бұл туралы жоба жетекшісі Зүлфия Байсақова мәлімдеді. Айтуынша, 3 жыл ішінде қаладағы 9 орталық өз жұмысының тиімділігін көрсеткен. Мәселен, тек былтырдың өзінде бақытты отбасының бас бөлімшесіне 24 мыңнан астам адам келіп, 36 мыңнан аса қызмет түрін алған. Қазір біз бұл жобаның жұмыс жүйесін қайта қарап, барлық отбасына арналған ресурстық орталыққа айналу мәселесін қарастырып жатырмыз. Осы арқылы қоғамдағы жанұялардың түрлі мәселелерін шешуге атсалысқымыз келеді. Қазірдің өзінде көпбалалы аналардың қажеттілігі де, талғамы да жақсы жаққа қарай өзгерді деп сенімді түрде айта аламын. Ал енді құрметті көрермен, спорт жаңалықтарына назар аударсақ, ММА-ден 3 дүркін әлем чемпионы Бағдат Жұбаныш елге оралды. Әуежайға жиналған қауым спортшыға жеңімпазға лайық құрмет көрсетіп, салтанатты түрде қарсы алды. Айта кетейік, файтер Абу-Дабиде өткен әуесқойлар арасындағы байрақта бәсекеде қарсылас шақ келтірмей, 52 келі салмақта топ жарған еді. Осылайша отандасымыз әлемдік деңгейдегі жарыста 3 мәрте жеңіске жеткен тұңғыш ММА спортшысы атанды. Жерма 24-ші қысқа олимпиада ойындарының басталуына 4 күн қалды. Осы орайда еліміздің жас спортшылары мен танымал атлеттер жаһандық додаға қатысатын саңлақтарға сәттілік тілеп қолдау білдірді. Айта кетейік, 4 жылдықтың басты додасы 4-ші ақпанда басталады. Оған ел атынан спорттың 8 түрінен 34 атлет қатысады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та сол уақытта Бейжіңге жұмыс сапарымен барып, ақ олимпиаданың ашылуына қатыспақ. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли хабарлады. Әлем шынын бағындыру сенің қолыңнан келеді. Алға Қазақстан! Я хочу поздравить. Олимпиада ойындарына жолдама алған спортшыларды шын жүректен құттықтаймын. Қалайда жоғары өнер көрсетіп, елге жүлдемен оралыңыздар. Жарыс кезінде сіздерге соңына дейін қолдау білдіруге дайынбыз. Бүгін футзалдан Қазақстан құрамасы Украинаға қарсы ойнайды. Осымен 3-ші рет Еуропа чемпионатының ширек финалына жолдама алған отандастарымыз елорда уақытымен түнгі 1-де паркетке шығады. Бұл жолы команданың басты ойыншылары Тайнен мен Эдсон топтық кездесулерде алған екі сары қағазы үшін құрамаға көмектесе алмайды. Айта кетейік, спортшыларымыз соңғы ойынын Еуро додана 2 мәрте ұтқан Италияға қарсы өткізіп, 4-1 есебімен жеңіске жеткен еді. Ал құрамалардың гол соғу көрсеткіші бойынша Қазақстан 14 топпен көш бастап тұр. Және алтын
Одан бөлек жекелей сұрмергендер тізімінде де құраманың белді ойыншысы Біржан Оразов көш басында келеді. Оның еншісінде 5 гол бар. Мінекі ардақтағайын бүгінге айтарымыз осы. Ел аман болсын, тыныш заман болсын.